Алматыда жәрменкелердегі бағаларды қадағалау күшейтілді. Бұл туралы Алматы қаласы ауыл шаруашылық басқармасы мәлімдеді. Саудагерлер өз тауарларын делдалсыз сату керек. Сонда қара базардағы заттар нарық бағасынан 15-20% арзан болады. Жыл басынан бері қалада 400-ге жуық жәрменке ұйымдастырылған. Онда құны 2 миллиардтан асатын 530 тонна тауар сатылыпты. Біз күн сайын бағаларға мониторинг жасап отырамыз, әсіресе күнделік сатып алынатын тауарларға. Сонымен қатар бағалардың көтеріліп кетпеуін қадағалаймыз.